Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Муса. Елімізде соңғы 7 айдың қорытындысы бойынша құрылыс материалдардың сатып алу әулеті біршама қысқарған. Отандық өндірушілер қолдауымен жүзеге асырылатын бастамаға жыл сайын 1 триллион теңге бөлінсе, биыл бұл қаржы 2 есеге артты. Десе де сауда нарығында алғашқы жарты жылдықта оң көрсеткіштер байқалмайды. Карантин салдарынан 800 мыңнан аса кәсіпкерлік субъектілері шығынға ұшыраған. Олар сауда, туризм қызметтерін көрсету мен қоғамдық тамақтану нысандары. Әсіресе Маңғыстау, Жамбыл, солтүстік Қазақстан облыстарында бұл компания жұмысы құлдыраған. Тесінше өңірлерде табысынан айырылғандар қатары да артты. Еңбекпен қамтылған азаматтардың қысқартылуы бойынша Түркістан, Қызылорда облысы мен Шымкент қаласы алғашқылар қатарында. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы мәлімдеді. Абылай Мырзахметовтің ақпарынша, қазіргі таңда кәсіпкерлікті қолдаудың кешенді шаралары қолға алынды. Облыста жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 977 жоба бар. Оған бюджеттен 109 миллиард теңге бөлінген. Бүгінде 95% іске асырылды. Бағдарлама аясында атқарылып жатқан жұмыстарды жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы таныстырды. Маржан Мұратқызы баспасөз мәслихатында жаппай кәсіпкерлікті дамыту жобасымен жасалып жатқан жұмыстарды баяндады. Айтуынша, жұмыссыздар еңбек бағдарламасы аясында еңбекке тартылып нәпақасын тауып отыр. Ал өз кәсібін ашамын деген азаматтарға бағдарлама аясында 4 бағыт қарастырылған. Несиелік жеңілдіктер де бар дейді. Алматы облысы бойынша 46 мың жұмыс орнын ашу керек болсақ, бүгінгі күнге біз 30 мың жұмыс орнын немесе өзіміздің жоспарлаған межемізден 70-ке жуық пайызымызды жылдың ортасына қарай уже орындап отырмыз. Және де бұл жерде аса көңіл аударылатын ол тұрақты орындары, тек уақытша ғана емес, тұрақты жұмыс орындары. Осы тұрақты жұмыс орындарынан да бүгін біз 40%-дан аса өзіміздің межемізді орындап отырмыз. Ары қарай да бұл жұмысты күшейтіп, ары қарай да бағдарламаның беріп отырған барлық мүмкіндіктерін қолдануымыз керек. Елдегі эпидемиологиялық жағдайға тоқталсақ, Қазақстанда өткен тәулікте 980 адам коронавирус жұқтырғаны белгілі болды. Оның ішінде 502 адамның клиникалық белгілері жоқ. Жалпы қауіпті індетке шалдыққандар саны 97 мыңға жуық. Қазір олар қажетті ем шараларын алып жатыр. 70 мыңнан аса науқас бұл дерттен сауығып шықса, 1058 адам көз жұмған. Бүгінгі статистикаға сүйенсек, әлемде 19 миллион 200 мың адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 12 миллион 400 мың адам айығып шыққан, 714 мың адам көз жұмды. Оңтүстік Кореяда биологтар коронавирусқа қарсы вакцина ойлап тапты. Ол инъекция арқылы емес, мұрынға себу арқылы қабылданатын спрей. Препарат тышқандарға салынып, сынақтан өткен. Бір дозамен вакциналанған тышқандар инфекциядан толығымен қорғалды. Салмақ жоғалту, өлім болған жоқ. Және мұрынға, ми, өкпеге және бүйрекке вирус түскен жоқ, деді ғалымдар. Препарат 19 тышқанға салынып, сынақтан өтті. Клиникалық зерттеулер әлі жасалған жоқ. Нью-Йорктың Таймс-сквер алаңында наразы халық ереуілге шықты. Америкалықтар үкіметтен жұмыссыздық үшін жәрдемақы мен медициналық көмек беруді талап етеді. Мұнда нәпақасынан айырылған тұрғындарға апта сайын берілетін $600 федералды көмек тоқтатылыпты. Сондықтан халық заңды қайта қарастыруды талап етіп отыр. Айта кетейік, қазір аймақта жұмыссыздық мәселесі өзекті. Бүгінде ақшта қызмет көрсету саласында шамамен 18 миллион адам жұмысынан айырылып отыр. Францияның оңтүстігінде орман өртеніп, 22 адам жарақат алды. 3 мыңға жуық адам шұғыл түрде эвакуацияланды. Өрт Буш-де-Рон департаментіндегі Мартик қаласы маңындағы орманнан шыққан. Желден жалын тез тарап, елді мекендерге қауіп төндірген. Апат аймағында тас жолдар жабылып, бірқатар жазғы демалыс орнынан саяхатшылар теңіз арқылы эвакуацияланды. Тілсіз жаумен күреске 2 мыңға жуық өрт сөндіруші жұмылдырылып, жалынның басым бөлігі өшірілді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы.
Облыста Абай күнін мерекелеу басталды. Айтулы дата шеңберінде бас ақынның қара сөздері тұрғындар назарына ұсынылды. Талдықорғандықтар тағылымды шығармаларды ашық аспан астында тыңдады. Жастарға қызмет көрсету орталық алаңында үлкен экран қойылып, келушілер тегін тамашалады. Жалпы шара Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Мақсаты ақын мұрасын дәріптеу. Осы жерде қызметкерлеріміз отырады, сағат 11-ге дейін қосылып тұрады. 9-дан 11-ге дейін Абай атамыздың қара сөзі, 45 қара сөзі айтылады, көрсетіледі. 30 адамнан артық жиналуға болмайды. Маска талабы әрине сақталынады. Дәрігерлерге құрмет. Талдықорғанда жас суретші тұрғын үй қабырғасына арт сурет салып жатыр. Онда батылдықты паш етер бас кейіпкерлер бейнеленген. Бірі бүгінгінің батырлары дәрігерлер. Бұл эскизінің авторы Еркеғали Иманғали. Ол бала кезінен сурет салуға әуес. Бойындағы тұтамдай талантын арнайы оқу орнында ұштады. Дизайнер мамандығын меңгерді. Қазір жасы 24-те. Қабырғаға сурет салғанды жаны қалайды. Тәжірибе жинап келеді. Бүгінге дейін бірнеше мұрал салыпты. Бірақ бұл Талдықорғандағы тұңғыш ірі жобасы. Біздің дәрігерлерді қолдау мақсатында жасалып отыр. Жаңағы көріп жатырмыз, жан жақтан дәрігерлер ұйқы көрмей, үй көрмей, сол жақта больницада өмірлерін сүріп, қазіргі басталғалы бері ана наурыз айынан бастап, солар қолдау деген бір елдің есінде мәңгі бастайына қалатындай қылып, сондай оймен жасалған. Ерекше туынды Жетісу шағын ауданындағы Назарбаев көшесі 122-ші үйде боялуда. Мұнда 5 кейіпкер бейнеленген. Оның 4-еуі әлемді құтқарған мультфильм кейіпкерлері. Темір адам, Капитан Америка, Бэтмен, Өрмекші адам. Бүкіл әлемге танымал комикстарға дәрігерлер де қосылды. Өйткен олар бүгінгі күннің батырлары. Ақ халаттылар еңбегін қазір еңбектеген баладан еңкейген кәріге дейін бағалайды. Ары бері өткендер көріп, осы кезінде осылай елбасына түскен індетті, соң медиктердің қызметін еске алады. Ол кісілерге ризамыз, бүткіл халық риза шығар. Енді күндіз-түні шапқылап қызмет етіп жатыр. Еліміздің, халқы, жұртымыздың амандығына. Енді ол кісілерге басымыз дейміз. Әдемі салынған сурет, геройлар мультиктан болған. Енді оның ішінде дәрігерлер шықты. Содан коронавирус деген ауру шығып, содан бізге дәрігерлер көмектесіп жатыр. Бұл мұраларды салуға жастар өздері ниет білдірген. Сұныстарын облыстық рухани жаңғыру орталығы қолдады. Жетісу арт деп аталатын жоба негізінде қылғалам шеберін қажетті техника, бояу заттарымен қамтыды. Жалпы бұған 100-ден астам құтыдағы бояу жұмсалған. Рухани жаңғыру жобалық офисі қала бойынша 5 арт объект салуды жоспарлап отырмыз. Бүгін бастапқы біріншісін бастадық. Ендігі кезекте әлі 3 объектіміз бар. Олардың бір-екеуін айтып өтейін. Ол жаңағы Абай атамыздың 105 жылдығына бір графитиіміз бар, және де Әл-Фараби атамыз 1150 жылдығына графитиіміз бар, арналған. Жалпы шаһарда бұған дейін 4 мұрал салынған. Олардың дені елдегі айтулы дата мен танымал тұлғаларға арналды. Алғашқылары 2015 жылы салынып, қазір қала көркін келтіріп, тарихты насихаттап тұр. Мадина Берқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Облыста алдағы демалыс күндері ауа температурасы көтеріледі. Сынап бағанасы ертең Талдықорғанда 30-35 градусты көрсетуі тиіс дейді синоптиктер. Сондай-ақ жексенбі жаңбырлы болуы мүмкін. Ал алдағы аптада сынап бағаны төмендеп жұмаға дейін күн бұлтты болады. Жаңбыр жауады. Аптаға дейін ауа температуралары күндізгі аздап төмендейді. 30-35 градус, кей жерлерде 27 градус жылы. Түнгі температуралар төмендейді 15-20, кей жерлерде 12 градус жылы болады. Жауын шашынды болады келесі апта. Қымбатты көрермен, әзірге айтар ақпаратымыз осындай, қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.